Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев өлтіре алмас, алайда өлеңді ешкім. Қазақ поэзиясының хан тәңіріндей мұзбалақ ақыны Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай Тұран Астана университетінде жас ақындар мүшайрасы өтті. Ақын өмірден өтсе де артынан ерген ізбасарлары бүгінде жырларын жатқа оқиды. Рухы асқақ жырлары мен көркем дастандары қазірде қай оқырманның да жүрегін жаулап алатыны даусыз. Сайысқа қатысқан жас ақындар поэзия патшасын көз алдымызға алып келгенде әсерде болдық, дейді кеш көрермендері. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Оның әрбір өлеңі әр сезімге толы. Мейлі отанға деген сезімі болсын, әкесіне, анасына және ғашықтық жырлары майды.